Ё-моё. А, басым. Ема, қайдамын мен? Чего, түрме не болған? Так, айбай. Е, кім мыналар? Так, ема, қолым байлап тастапты аналар деген. Так, так, шешіп алайын, жұлып ал. Ема, байлап тастаған ғой. Так, былай тұрып сәл басым шығарып сөйлей. Е, кімсіңдер, е? Не, кімсіңдер? Не қылып тұрмын мен бұл жерде? Е, тыныш қана отыр, түсіндің ба? Қазір деген басың жарам. Біз деген Расулдың братандары боламыз, түсіндің ба? Расулдың братандары? Короче, көп сөз боқ сөз, тыныш қана тұр. А то қазір миыңды шашып жіберем. Қазір деген сен бүкіл достарың осы жерде өлетін болады. Ха-ха-ха. Ей, қайда мен Кука, Космо, Дейли, Ершат қаяқта, барлығы Дейлиндер қай жерде? Е, олардың бәрін біз өз басқа жаққа қамап тастағанбыз. Так что сен де солар сияқты қамалғың келмесе, тыныш қана отыр, түсіндің ба? Жарайды, жарайды. Ё-моё, достар. Не істесем болады екен? Мә, Кука, Дейлиндер қай жерде жүр екен? Дейлин дегендер. Вообще не қылып тұр мен бұл жерде вообще, достар? Так, қараңдар, қолым байлап тастаған, артқа деген талға іліп байлап тастаған мен қолымды. Ема, Дейлин келсе ол. Чего, достар? Епа, айтпақшы, достар, менде деген қолымда пистолет қалып кетіпті ғой, достар, қараңдар. Ебана, пистолетпен бір бәле қылдыру керек қой қазір маған да. Бірақ деген маған тығылып тұру керек пока что. Е, братан, маған не істейсіңдер сендер қазір деген? Не болады бұл жерде? Неғып мені әкелдіңдер? Мен дым қатысым жоқ қой. Е, бізге бәрібір дедім ғой, түсінбейсің ба? Қазір деген сенің даусың келу керек осы жаққа. Сол кезде қырғын төбелес болатын болады. Так что дайындал. Мүмкін өлесің, мүмкін тірі қаласың. Е, өлесің. Е, ё-моё, достар, мыналармен сөйлескен бесполезный сияқты ғой. Дейлинді күту керек маған деген. Дейлин қай жерде? Так, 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 бір план ойлап табу керек маған деген, достар. Мына жерлерде ғана жүре аламын да, қолым байлап тастағанмын, мына талдан ары қарай өте алмаймын, достар. Так. Е, мен жібере салыңдаршы, братан, мен қатысым жоқ қой бұл жерде. Расулды мен ұрған жоқпын ғой. Давай сендерге бәрін түсіндіріп берейін бастан аяқ. Мен өзім мектептен шығып бара жатқан кезде Расул айтты маған, достасайық деді. Одан кейін мен оларға айттым, типа, мақұл, достасайық, анау мынау, дай бір класстаспыз ғой, сыныптаспыз ғой, достасып жүрейік дедім. Одан кейін ол тұрды да, артынан Айшуақ деді, қарап қалсам, жүгіріп келді да, арқама бұ ұрды мен. Короче, видеозапись бәрі бар менде. Сөйтіп мені ұрды. Одан кейін біз деген Дейлин екеуміз барып Расулдарды ұрдық. Одан кейін ол заявление жазып жіберді біздің. Не ол, некрасиво ғой, өздері бастап заява жазып жіберген. Е, бізге бәрібір, түсіндің ба? Мен главныймын, сондықтан мен шешем. Бізге бәрібір дедім бе, бәрібір кім басады, кім ұрды, бізді қызықтырмайды. Сен біздің братишкаларды ұрғансыңдар. Қалай қызықтырмайды? Сендердің жасап отқандарың мына жерде некрасиво ғой, ема. Не ол қызықтырмайды, мен братишкалар ұрдым деген, олар өз бастады ғой. Е, бізге бәрібір дедім ғой, қазір деген миың шашам, түсіндің ба? Артта көрдің ба, ана қызыл маскада пистолет бар, бәрімізде де пистолет бар сондай. Ема, достар, ана қолында шынымен пистолет бар екен, жарайды. Не істеу керек, достар, дай комментарияларыңа жазып отырыңдаршы, достар, не істесем болады? Қазір Ершат келу керек, ана Расул деген оңбаған кесірінен, достар, ема. Так, бір сәт істеу керек, ма, Ершат күтсем бе екен? Ершат білмейді да ғой, бірақ қаяқта екенімізді. Так, или біле ме екен? Короче, достар, не болған бастан аяқ түсіндіріп бердім. Мен ұйықтап жатамын ғой. Сөйтіп ұйықтап жатсам, есіктерді біреу сындырып кірді да. Сөйтіп мен кім кірді деп ойласам, сөйтіп кім кірді деп көзімді ашып қалдым да, бір кезде артта аналар қолында битасы бар. Бита деген яғни ағаш бар да. Ағашпен мен басымнан ұрды аналар. Ағашпен қарап қалдым, басымнан жырқ еткізіп бір ұрды, достар. Одан кейін мен ары қарай есім білмеймін, көзім бірден бұлыңғырланып андай болып кетті, басым айналып. Одан кейін оянсам, осы жерде тұр екенмін, достар. Дейлин деген ешкім білмейді, кукаларды да бір жаққа ұрлаған ғой мынау деген, достар. Ема, не істеуге болады да, лайк, комментарий жазып жіберіңдер. Е, братан, келсекші, ема, не ол вообще айтып тұрғандарың? Келсек та бір бәле қылып. Е, бізге бәрібір дедім ғой, бәрібір қазір өлтіремін, түсіндің ба? Е, жарайды, жарайды, достар. Дейлинді күтемін ау деймін. Мынаны қараңдар, геликпен жүреді, уақыт жоқ деймін бұларда. Только геликпен ғой, достар. Дейлинді күтемін ба, не істеймін, достар, ема. Мынаны қараң, так, қазамаймын да ғой мына жақта, достар, ема. Е, ладно, Ершатты күтейінші мен. Дейлин келеді. Конкретно өзің бар да, өзің шешіп таста, давай. Е, Дейлин. Дәл солай ғой, Айшуақ, бермейші, қорықпа, келе бер. Е, қолым байлаулы ғой, шеш деймін, жынсың ба? Давай, шеш. Все, давай. О, все. Мә. Ал, ал, ал. Е, менде бар өткенде кешегі. Сендер вообще попутали, да? Чё там? Е, мен өзіміз білеміз дедім ғой, өзіміз білеміз, түсіндің ба? Араласпаңдар. Е, конкретно сен өзің білесің ба, білмейсің ба, бізді не бьет? Түсіндіңдер ма? Бізге бәрібір сендердің деген. Сендер не істеп жатсыңдар? Е, конкретно өздерін допускать етіп тұрсыңдар, дәл қазір бастап кетсек, мына жерде толпадамыз, екеуің ғана. Жо, не деген келіп тұр сенің маған, а? Ө, бастап кетті оны. Ат, ат. Бля, атпаш, атпаш, бля, бәрі өліп қалады. Ұр, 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 давай, ей. Ершат, не қарап тұрсың? Ё-моё. Қашып кетті ғой жартысы деген. Айбай, мыналар. Удар немене бәле мынау? Айбай. Ё-моё, мынау. Өлмейтін. Ема. Жоқ, жерге ұршы, өлтіріп қоймашы, кішкене созайық. Мә саған. Мә. Мә, ё-моё, өлмейтін мыналар, Ершат. Ема, мата. Давай, чё там, чё там, давай, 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 мә саған. Так, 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 кән ана қалғандар қашып кетті ғой ана жақта деген. Ұстап алам мен оларды, бар ғой. Оңбағандар қашып кетіп жүр ғой. Ишактар қара. Қашып кеткен айдалаға, ема, лақтырып кеткен болып тұр ғой. Е, табу керек, Расул деген заявление жазып жіберген, Ершат. Так, не өмірті. Е, қашып кетті аналар, Ершат, е, қашып кетті. Ё-моё, тағы. Ё-моё, қырылып тұр ғой. Мә сені. Ишак, жоқ, өле қалды. Мә. А, ё-моё, ударлар мощный мыналар не. Қанша братан бар, Расул. Давай, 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 давай. Ишак, мал қырыл. Шакалдар. Қара, ема. 2-ге 10 жабып жатыр ма? Еба. Мәса, қыр, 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 битамен. Так, е, пышақ, пышақ, мәса. Пышақты өлтірдім. Мә. Давай, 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 давай. Мә, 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 мә. Айбай, айбай, айбай. Мынаны алманы жеп ал, алманы жеп ал. Так, мә, мә, мә. Аямай ұр, аяма. Антират. Қазір жақтан айырам мен. Ойбай, ема, Ершат. Атам. Ай, ё-моё. Оқтан да өлмейді ғой мыналар. Ема, біреу қалды. Е, менде Ершат соңғы оқ қалды, ата салайын ба? Мә. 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 Ишек бас. Жат. Мә. Ей. Ей. Ойбай. Оға, жоқ, до конца. Мыналар қалай тіріліп жатыр, е? Давай, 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 Ершат, давай. Ұтылып қалып жүрмейік, е. Айшуақ. Не? Сен мен осы жерде өтіріп, сен жалғастырасың ба? Давай, давай. Гай қойып жіберем, ала тартып көк қызыл қылып. Е, давай, давай, ұр, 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 Ершат. Е, Ершат, нормально ма? Да, пышақтаймын мен мынаны. Давай, давай, давай. Давай, Ершат, нормально, давай, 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 давай. Давай, саған бірдеңе қалсыншы, бірдеңе қылып жіберші. Давай, давай. Неме, а! А, жо, жо, жо. Жоқ. А, аяғым. А, а. А. Аяғым. Сука, чё там, бля, қаласыңдар ма, келің нах. Қызық болып кетті ғой, шешек. Не нах? Респаун қойып қойған ғой мен әдейі. Қарғыс тез бітіп қалмашы. Өліп қалады да сосын. Всё, неше минут болды?